Жалғастырсақ, еліміздің аумағына ірі көлемде есірткі затын алып өтпек болған Қырғызстан азаматы ұрықталды. 47 жасар күдікті Жамбыл облысының Қордай ауылында қолға түсті. Есірткі бизнесіне қарсы күрес қызметінің мамандары оның жол сөмкесін тінту кезінде сырты оралған екі бума тәркілеген. Сараптама қорытындысы оның ішіндегі заттың героин және кендір қурайдың сірнесі екенін анықтап берді. Тәркіленген героиннің салмағы 2 келі. Ал нашақорлар өз арасында индюха деп атайтын есірткі сірнесі 10 келіге жуықтайды. Осы дерек бойынша Қордай аудандық ішкі істер бөлімінің тергеушілері күдіктіге байланысты қылмыстық іс қозғады. Қазіргі таңда күдікті уақытша қамау изоляторында. Сонымен қатар күдіктінің осы есірткі заттарын алған жері, сонымен қатар есірткі затын сатушылармен қандай байланыста екені анықталуда.